Достар, енді бұл үшінші бөлімі. Өйткені менде мынау қақпас, тақпас. Так, менде бәрібір ме? Тексеріп алайын. Так, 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 бос. Так, кирка жоқ. Кімге біздің канал ұнайды? Иә, ешкімге ұнамайды. Иә. Пока. Пока что бізде үш па, екі ма подписчик менде. Мына крипер жыны жарыпты. Біз бастап батырмыз. Иә. Күшті болады. Иә, скоро тоже сендер сияқты, босым сияқты күшті болатын шығар. Иә. Подписчиктер көп болып. Ух, мама. Осы пауктар ұнатпаймын, секіре салады адамға. Шын өмірдегі паук ұнамайды тоже. Шақты. Қауіпті, а мынау секіреді үстіне. Ужас. Қалатын шығар мынау. Так, маған кирка. Так, киркам жоғалтты. Жоқ, ол менің сундугымда. А. Кирка. Сен ба өсіріп қойған мына жерге ағаш? А? Мына жерге ағаш сен өсіріп қойдың ба? Иә, чтобы ағашқа бармау үшін. Көп болсын деп па? Ай. Көп болсын деп па? Ой, өлтіресің мені тағы. Бара береміз ағаш. Ой! Не болды, не болды? Шушқа, шушқа. Бала, бала. Не, қандай бала? Сиырдың баласы? Так. Иттің баласы да. Иттің күші Маған ғой. тамақ көп керек. Тамағыңды берші маған. Менде тамақ жоқ. Бар сенде. 8. Жоқ, ол менікі емес. Жоқ, ол менікі. Ей, сені қуалды ғой. Әкел. Әкел деймін етті. А, ол менікі. Аня. Берші деймін, менде қанша? Нешеу? Менде Төртеу. үшеу. Үшеу? Міне. Жоқ, мен саған тек бір төртеу беремін. Жарайды. Төртеу бер, мен оны пісіремін. Так, печка жасау керек маған срочно. Печка керек жоқ. Неге? Керек. Бар Керек ғой маған. печка. А, маған менің комнатама керек. Кірпіш. Мында бар ғой печка. Жоқ, менің комнатама керек. Маған төрт ет бер. Жүр, Айша, ұйықтаймыз. Енді киркамды ұстап неме істейін десем, туф. Есікті кім ашады? Туф, есік жауып. Ұйықтаудың уақыты кетті. Так, мен әлі ұйықтаған жоқпын. Күте тұр. Давай, тез ұйықта. Так, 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 так. Біз бір дұрыстап видео түсіре алмаймыз, өйткені Иә. бізге кедергі жасайды. Қазір жан өзі ақ толады. А менікі толды, ура! Ура! Тамақ керек саған, тамақ, срочно. Әкел, Шашын срочно, түседі. тамақ. Срочно, срочно. Өзің тауып алшы. Әкел, мен сені өлтіріп алайын. Бір кел, мен сені өлтіремін. Баба Яга болып кетті. Не істедің? Айттым ғой өлтіремін деп. Жынды. Ой, өлтіремін. Мен кеттім. Сартқа. Ой, ой. Ей! Сен қайда тап болдың? Мен сені көрдім. Заттарымды алып қойғанмын. Мен киркам қайда тағы? А, менде кирка бар, так, топор бар, менде так, бар, бар, короче, тамақ бар, аха, деревянным бәрі бар. Болды, менің заттарым алды. Менің өлтірмеш бұл. Нә, нә, нә. Тек ойлай берме, ойлама.